Міне қазір Ресей бокс командасының атынан рингке Якуп Нуриев келе жатыр. Атап өттік қой, Ресей чемпионатында үштіктен жоғары шығып көрмеген. Міне, кешенер өскен боксшылардың қолын алды. Атағаздай болып отырған Трофимов. Карен Арутюнянның бапкері жеке. Және ал рингте қазір Якуп Нуриев. Жұрты Елеусіндіктің жекпе-жегін асыға күткен. Елеусіндіктердің бәрі бокс. Дәурен де, Данияр да, жаттықтырушы әкелері Марат Елеусіндік. Міне алшаң басып келе жатқан Даниярды көріп отырсыздар. Шынын айту керек, қазіргі әлемдік бокстағы саңлақтың бірі осы Данияр Елеусінов. Краусов айтады, кеше әңгімелестік қой, Елеусінов сатылған күні ұта ала ма деп. Әрине дейміз, ұта алмайды ау дейді. Неге? Себебі дейді, сол Иглесиас сатылған күні Бутоевтен басқаның дәті бәрі жеуі мүмкін емес дейді. Бізде күлдік. Кравцов өз шәрін, енді әркім өзін мақтайды ғой. Енді қазіргі таңдағы теңдессіз боксшы атаман апарып алыпты. Сотынан көрің өз асқалақтады дейді Бутаевты көрген кезде. Раджа былай ұрды, алай ұрды, құлатама демек, бірақ ұпай сәлім өтіп кетті дейді. Енді Даниярмен шығармадыңыз ба десем, солай болды ғой дейді. 10 күн бұрын тізімді қарадық, бірақ Қазақстан командаларының басшылығы боксшыларды хабарлауды ерте деп шешіпті дейді. Күтетін менде жағдай болма, содан кейін қысқасы Раджабты елге таста кеттік дейді. Не көрейік, Якуп пен Данияр арасындағы жекпе-жектің қалай өрбейтінін. Шын айту керек, Даниярдың соққысы мықты, қатты десек те болады. Бір соққымен кәдімгідей жамсап түсіру мүмкін. Рас, ол нокаутқа жібере салмайды, бірақ қарсыласын кәдімгідей қаймықтыратын соққы жасай алады. Осылай да бір көрейін деген шығар солақай. Нұриев әрине барынша зерделеді. Рас, олимпиадаға бару екі талай Нұриевтің, бірақ басқа жарыстарда да өзінің шеберлігін паш ету үшін әлем чемпионына қарсы осылай бір атой салып көрінгісі келеді ғой. Бірінші раунд қана байқайық, әзірше Нұриев шабуылда біздің Данияр қорғанысқа көбірек көңіл бөледі. Даниярға да бұл жақсы, кішкене үйренеді кәсіпқой бокстың қыр сыры деген сияқты, Дәурен сияқты. Бүкіл зал сілтідей тынып қарап отыр, қалай белең алатынын осы жекпе жектің. Нұриев жабық жүреді екен, оны байқадық. Елеусінов ашық, стилі сол. Осы салмақтағы серік екеуі негізі.
Кравцов шәкіртін қосып отыр. Онда бір көреміз, аламадық біз. Қалай бұл көрсетін. Не? Шибелік деген бар. Аз күш жұмсап, ұғыстауы паялу. Соған көшкен сияқты, Данияр. Нұрып алғымтыла береді екен. Тосып алып соққы жұмсауды елесін әдеммен кірген. Не енді? Бірнеше соққын қатар бір құлатты. Бірінші раунд. Қайталап көрсетін шығып қазір. Құтал сәттерді. Міне, соқ дейді ғой. Тағы да жұмсай. Шын шеберге түсе болмайтынын Нұрыпте ұғатын шығар. В первом раунде, пусть и незначительно, но превзошел Илюсина своего соперника по количеству точных ударов. И с каждым последующим раундом, а думаю, Данияр будет наращивать преимущество. Вообще ожидалось, что сегодня встретится Илюсинов вместе против Раджаба Бутаева. Это обладатель олимпийской лицензии. Но может быть и хорошо, что до Олимпиады не встретятся два главных претендента на олимпийское золото в Рио-де-Жанейро. Данияр будет спокойненько готовиться чемпионату мира, затем и к Олимпиаде. Дважды лучший боксер мира по версии АИБА. Это звание говорит о многом и обязывает, впрочем, тоже. Нуриева он знает. Может быть, и не сразу вспомнил по его же словам. Но как только увидел Якуба Нуриева, а сразу вспомнил, что боксировал против него во Всемирной академии бокса, куда приезжали российские боксеры. Тогда боксировал против него Илюсинов. А казахстанцы выиграли в матчевой встрече. А что касается Абутаева, то решили его приберечь российские тренеры. Свою основную задачу он выполнил. Выиграл олимпийскую лицензию. А Данияр лишь дважды, можно сказать, был задействован в пятом сезоне WSB в Алматы в поединке против боксера из Аргентины. Данияр выиграл, затем во время учебно-тренировочных сборов в США орланы полетели в Пуэрто-Рико, в это островное государство. И тогда разгромили казахстанцы, но соперник Илюсинова на ринг не решился выйти, поэтому вот так вот без боя Илюсинову отдали победу. Тем самым лишил он, можно сказать, соревновательной практики нашего капитана. Но сам он не расстроился и сказал, что в хорошей форме находится, так как сборы в Америке были плодотворными для казахстанских боксеров. Вот как видим, в хорошей форме находится Илюсинов. Наверное, не выкладывается в полную силу. И тех усилий, которые он затрачивает, пока достаточно против не самого опытного боксера Нуриева. Для Якуба это первый поединок в WSB, поэтому непривычно, наверное, будет боксировать в подобном темпе, так как уже 5 раундов приходится работать, нужно силы беречь, где-то экономить, дотянуть. Вот, смотрите, как правой сейчас достал Илюсинов под конец этого раунда. Хороший был удар. Если бы еще посильнее, тогда, думаю, на ногах
Нуриев явно бы не удержался. Вот видите, как умело и своевременно Люсинов уворачивается от удара, и тут же идет в атаку. Да, удар апперкотом, вот левой, желтым. Хорош. Ближний, дальней дистанции Люсинов. Вообще, очень техничный боксер. Хотя Эдуард Кравцов говорит, что до нынешнего генерального директора Астана Арланс Серика Сафиева пока казахстанским боксерам далековато, и вообще до его уровня казахстанцы пока не дотягивают. Нуриев тұрушыққанда не өтем дейтін шығар, Данияр. Шамасы келетін біліп тұр. Не, әлгі раундта бірек соққыны бағарлап жасағандай болды. Көбіне сол жұрттың алдында өнер көрсетудің жөн-жоралғысы секілденіп қана қараған секілді осы бәсекеге елесініп. Дұрыс қой. Әлемнің екі дүркін үздік боксшысы енді Нұриев келді екен деп барын салама. Яқып та қызық екен. Қоймай-қоймай жүгіреді. Осын айттым мен. Сытылып шыға салады. Соққыдан. Өзімді қарап отырмын. Даниярдың бабына баға беру үшін. Оқу жаттығы жиындары бірінен соң бірі өтуде. Қазір бап туралы әңгіме қозғаудың өзі еместік. Себебі кәдімгідей зорық болса да соған таман барып жүр жаттығуда біздің боксшылар. Енді әйтеу Астана Арландарына да бір көрік беру үшін елесін шығарған сияқты. Әйтпесе Даниярға осы жекпе-жектің түкке қажет жоқ. Жұртқа бір көрсету үшін елесін әсіресе Астанада болып жатқандықтан Данияр тұрған жерде бір көз үзінде келді. Негізетіп алса керек бапкерлер. Ал елесінікі бәрібір сенім артқан екен, шығарған екен, міне өзінің көрелі екендігін тағы бір мәрте көрсетуде. Әртүрлі машықта бокс түсетін. Алыстан да жақынын да қаша беріп соғып қалады. Не болмаса міне осындай жабыла тұрып жарқыл-жұрқылды орнатады рингте. Бұл Данияр Елеусіновтің боксы. Әрине Нұриев шикілеу, онысы байқалып тұр. Бірақ анау кеуде бар ғой. Кеудеде от бар, жалын бар, өртеп бара тұр ғой. Әй, Даниярды көрмейін ба деген бір әдемі ой қоранып алған. Көрсін осы мұны. Болды ма? Қорғатынымыз жекпе-жек аяқтала салам ба деп, өйткені Астана жұрт күтіп отыр әлі екі раундта. Және Нұриевтің шаршайтын кезі осы. Ол әлі әуесқой рингтегі боксшы төрт раундты қайдан білсін енді қалай болады. Бесінші раундта ағы бар деген сияқты. Бірақ қазір Марат Жәкеев те шәкірті айтатын шығар, сәл асықпа, жұртқа бокс керек, бізге анау төзімді жинауға мүмкіндік деп. Бес раундқа төзудің өзі ерлік дейді. Мырзағали Айтжановтың өзі тұр әне. Ақыл кеңесін аямай. Кеше Айтжановпен де біраз әңгімелестік. Ресейліктер кімді әкелетінін өзі біледі ғой. Шын мәнінде бізде бірінші нөмірді атанатын негізі құрамдағы үш жігітті қосып отырмыз ғой дейді ол Қайрат Ералиев, осыдан Ерел Өсінім және біраздан кейін шығатын Иван Дычко. Қалғандар шынында да
бізде де айыпқа бұйырмайтын шығар, олар негізділер емес қой. Жәнібек Әлімханұлы шыққан жоқ, Біржан Жақып шыққан жоқ, солай кете береді. Тіпті Василий Левит па, Пинчук па деген сауалға бапкерлер Пинчук дейді әзірше. Өйткені ресми солай жазылды. Біздің мемлекеттегі сол 91 келі салмақтағы мықты Пинчук. Рас, Левиттің өнер жұртқынайды, бірақ екінші нөмір ресми солай. Қалай ұсаңыздар. Бірақ бүгінгі бокстың жай жапсары сондай, кез келген біздің боксшымыз әлемдік рингте өзін көрсете алады. Мысалы үшін 49-да осы жерде Жомарт Ержан, Жүсіп Теміртас және Мардан Берікбай тіркелді ғой, иә, бірінен бірі өтеді. Теміртас пен Ержан Қазақстанның чемпионатының финалын жекеге шығарып алған сияқты, жыл сайын өздері финалда күшті насып атады. Не болмаса 22-де Мирас Жақып шықты, Олжас Сәттібаев және Азамат Исақұлов. Осы боксшылардың қай қайсысы кез келген еуропалық не болмаса әлемдік сында өзін көрсете алатындар. Ұлттық құрамадағылар туралы әңгімеші олар. Бүгін Жармановты көреміз. Жармановтың да жақсы боксшы екен түсінеміз. Және бүгін енді тұңғыш рет 5 раундтық бәсекеде өзін сынап көреді. Әділбек Ниязымбетов бар мысалы үшін. Міне осылай кете береді. Бұл раундта да Данияр көп күш сарқуды қажетсінбейтін секілді, міне ағырын екі күш соққы жасап қояды, қажет ұпайын жинап алады. Ел өсініп шығыпты деген сөздің өз жұртқа жақсы әсер етеді. Және оның жекпе-жегін көргенде бүкіл Қазақстан, соның ішінде Астана қатысты. Елорданың еңселі боксшысы міне келесі раунд аяқтады, 4-ші раунд аяқталды. Енді бір ғана раунд, кейбір сәттерін қайталап көрейік. Сол қолы шылп-шылп тиеді. Нұриев не істесінен осымен келісетті. Пятый раунд поединка между Даниэром Юлиусиновым и Якубом Нуриевым. Методично и плавно Даниэр идет к своей победе, уверен в собственной силе, настраивает Нуриева. Пожалуй, самый интересный раунд сейчас. Даниэр выложится до конца и, надеюсь, деклассирует своего оппонента. Вот пытается к нему подобраться россиянин. Но, тем не менее, поединок ведет именно Илюсин. Все под его контролем находится. Нуриев пока бессилен. Немало он пропустил в предыдущих 4 раундах. Но упорно прет вперед на Даниэра. Но тот ростом повыше. Поэтому это преимущество он превращает в значительный плюс. Как умело защищается, подставляя перчатки, Даниэр во время атак
Нуриева и тут же отвечает. Мы видели, как уже в предыдущих раундах Данияр доставал своего оппонента точными сильными ударами, хотя Илюсинов за день до этого боя отмечал и поставленный удар Нуриева. Пока не видим. Особо капитана сборной он не потревожил. Против такого техничного боксера, да еще и лучшего боксера, любителя, конечно, нужно выложиться на 200% и предельно внимательно против него действовать, не набрасываться, как делал это Якуб в предыдущих раундах. Вот видно, подустал Нуриев. У Илюсинова форма в порядке. Он ведет бой. Осталось немного, тем временем есть еще время у Данияра несколько ударов нанести, как вот сейчас, правда, легонько бил. А Данияр, да, может быть, силы сейчас покидает Илюсинова, но, тем не менее, выглядит достаточно хорошо. Вот сейчас пропустил, конечно, ряд ударов. Вот Нуриев. Сейчас вот такой вот бокс мы видим. Навалом действуют оба боксера из последних сил. Выдыхая, и все. Пятый раунд завершен. При поднятом настроении находится Илюсинов. Поздравляет его Айджанов и Джакиев. Думаю, претензий к Илюсинову с их стороны нет. Вот видим, как минимум два точных удара Данияра. Да, надо заметить, мазал частенько Данияр, но, пожалуй, невысокий рост Нуриева в этом моменте сыграл какую-то роль. Итак, там сейчас объявят имя победителя. Тем временем Астана Арланс ведут со счетом 7-0. И также останутся два поединка. Это Нурдаулет Жармана весовой категории до 81 килограмма встретится против Якушева и Иван Тычко. Это самая тяжелая весовая категория против Руслана Шамалова. Напряглись зрители, ведь и Нури, в общем-то, неплохо работал, но Данияр был лучше. Ну, конечно, Илюсинов в собственной победе был уверен еще задолго до выхода на ринг. Готовился активно к этому поединку, отнесся со всей серьезностью и принес нашей команде уже 8-е по счету очко. 8-0, Астана Арланс впереди. Қанша болды? 8-0 ма?